жастар кәриелер көріп өседі міне қазір міні бәріміз мешітте отырмыз ағайындар сіздер маған ренжімеңіздер мына хабиб деген ана төбелескіш бар ғой дағыстан мен мысалы сол баланы жөе бір жақсы көремін да оның төбелесін емес бірақ оның төбелесімен қызықтырмайды бірақ ол сонда бір ұлтшыл мұсылман ол шынымен өзінің дағыстандық екендігіні. ол дағыстанның аварис деген руынан болады аварис деген ру бар бұл имам шамилдің руы Шамил деген 25 жыл осы орыстармен соғысқан өте үлкен мықты имам болған соның ұрпақтарынан өзінің шынымен дағыстанның шынымен айбарлы да ар намысты да жігіт екенін көрсетіп қойды неменен ол жігіт міне қазір біз осы мешітке келдік біреуміздің басымызда тақиямыз жоқ қазір біреуміз мынандай шапкелерді киіп алғанбыз өзі қай жаққа келгенін де білмейді бейшара бі ол шапкамен қай жаққа бару керек өзі күн түсетіндейтіндей күн жоқ мысалы да ол ана америкаға төбелеске өзінің ұлттық ана жүн жүн қалпағын киіп барды да ей көріп қой міне дағыстанның жігіті дағыстанның жігіті америкада жүр да ол кеше ана шайтанды жеңген еді бүтін еуропа енді сол жаңағы хабибтің құлақ шынын киіп жүр жүн жұн құлақшынын біз өзіміздің әдемі мына тақиямызды мешітке киіп келе алмай жатырмыз ғой мешітке жаназаларға киіп бара алмаймыз ғой мына тақиямызды құдай тамақтарға киіп бара алмай жатырмыз ғой өзіміздің е өзіңнің да тақияңды сақтай алмасаң сен ар намысыңды қайтып сақтай аласың біздің арымыз біздің намысымыз болу үшін біз өзіміздің киімімізді білуіміз керек біз ұяламыз ғой біз қазақша киініп шығуға ұяламыз ғой біз бірақ кешегі біздің бабаларымыз осындай өзінің қазақша киімдерімен бүтін мәселені шешкен ресейге барып шешкен қазақ кеше москваны алған украинаны алған белоруссияны алған қазақ ол батырларда бірақ ар намыс пенен иман бірге болған біз мешітке тақия киіп келе алмаймыз ғой мешітке жаназаға а біз жаназаға тақия киіп бара алмағаннан кейін біздің қатындарымыз орамалсыз барып жатыр ғой енді сол үшін аллах субханала тағаладан біз сол нәрсені сұрайық бізді қазақ еліміз қазақ мұсылманымыз біз өзіміздің арымызды өзіміздің намысымызды қолдан бермеуге әрекет қылуымыз керек үйдегі әке қандай болады болса бала сондай болады үйдегі шеше қандай болса үйдегі қыз сондай болады сол үшін әке көрген оқ жанар шеше көрген том пішер ал бізде үйінде туып жатқан қыздар қай пайда болды